Алматылықтар жемқорлыққа қарсы. Ұйымдастырылған эстафета осыған дәлел. Қаланың 8 ауданында өткен шара мыңдаған азаматты жинады. Медеу ауданынан бастау алған марафонға келген жастардың қарасы көп болды. Жауаптылар өскелең ұрпақты жастайынан жемқорлыққа жирене қаруға үйретсек, қоғам дертіне айналған кеселді түбімен жоюға болатынына сенімді. Марафон әр қаламыздың әр ауданында өтеді. Әр айда әр аудан осындай шаралар өткізіп, халықты біріктіріп, халыққа түсіндіріп, өсіп өзінің жаңағы эстафетіні келесі ауданға жолдап отырады. Және осы акция, бұл марафон 8 ай жүреді осы бейл. Эстафетаның жетісулықтар қабылдап алды. Концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, жастар парақорлыққа деген өз көзқарастарын білдірді. Адал жол кітабы әр аудан өкілдеріне табысталып, жалғасын тапты. Ел көлемінде ұйымдастырылған бірегей акция 9 желтоқсанда қорытындыланады. Ал әзірге Адал жол кітабына кез келген алматылық өз ұсыныстары мен тілектерін қалдыра алады. Азамат Айысқан, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.